Сәлем, қыздар! Бүгін мен сіздерге ит орамалдың узорының қалай тоқылатынын көрсететін боламын. Бұл жерде сіздерге орамалдың бастан аяқ қалай тоқылатына көрсетілмейді. Бұл жерде тек қана осы гүлді узордың қалай тоқылатынын сіздерге түсіндіретін боламын. Менің YouTube каналымда бұл орамалдың қалай тоқылатыны бар. Және де осының астына, видеоның астына сілтемеге қалдырып кететін боламын. Осы видеоның астында кейбір оқырмандарымның хаттарын байқадым. Жаңағы осы узордың қалай тоқылатыны түсінсіз болып қалған екен. Сол себепті осы видеоны тек узордың қалай тоқылатыны көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Қыздар, бұл орамалға мен ярын арттым. Этамин деген жібін қолданамын. Міне, 380 метр. Жалпы орамалға осы гүлді хит орамалға осы 180 метрден бір жіптің төрт жіп кетеді. Жалпы қыздар, қазір біз бірінші мына дөңгелектен бастап тоқимыз. Сосын міне осылай жалғаса береді жоғары қарай. Бірінші мына дөңгелек тоқ болғаннан кейін мына екінші дөңгелек осы 1-2 деп жатады. Бірінші жол мен екінші жол азап кішкене қиындау болып келеді. Енді бастамасы, бірақ мына уже мына жерден бастап бір схемамен жалғасып кетеді. Ал мына жерде кішкене қиындау, бірақ барлығы бір жолмен тоқылады. Азаған кішкене өзгерістер ғана болады. Ең алдымен біз 6 сақина жасаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Міне, соңғысымен круг жасап қосамыз. Міне, столдық безіне кетім. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бес сақина жасаймыз да. Міне, баған жасаймыз. Міне, қараңызды. Мынаның, міне, үшеуі бізде стойка болып та, бағанды болып табылады да. Қараңыз, бірінші баған, екінші баған болып есептелінеді. Екі сақина тоқимыз. Үшінші баған. Бізге вообще барлығы 8 баған жасауымыз керек. Төртінші баған. Бесіншісі. Алтыншісі. Жетіншісі, және де сегізіншісі. Үшеу, алтау, жетеу, сегіз. Екі сақина тоқимыз. Міне, үшіншісінен стол өппесіне кетіріземіз. Көрдіңіз жүрі, міне, мұна ортасында дөңгелекті жасадық. Енді, бес сақина жасаймыз. Жоғары көтереміз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Двойной баған жасаймыз. Міне. Біреу, екеу, үшеу. Біреу, екеу, үшеу. Біреу, екеу, үшеу. Көрдіңіз ба, міне мынаумен төртеу болады. Бізде төртеуден істеп шығамыз. Қараңыздар, енді осы төртеуін істегеннен кейін біз бір, екі, үш, төрт, бес. Бес сақын жасаймыз да, тағы двойной баған жасаймыз. Тағы төртеуін істейміз. Біреу. Екіншісі. Үшіншісі. Және де төртіншісі. Енді тағы да төртеуін бес сақина тоқимыз. Бесеу. Тағы двойной баған жасаймыз. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Тағы бес сақина жасаймыз.
Менде төртіншісі. Көрдіңізе, мынау міне төменгі жағы есептелінеді. Міне, мынау төменгі жағы. Енді қазір 9 сақинат оқиымыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Міне, мына жерге уже двойной бағанын жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 4, 5 сақинат оқиымыз. Тағы двойной бағанын жасаймыз. Енді 9 сақинат оқиымыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Енді 4-тен оқимыз тағы да. Бесеуін оқимыз да. Тағы двойной бағанын жасаймыз. Біреу, екеу, үшеу, және де төртіншісі. 5 сақинат оқиымыз. Тройной бағанын жасаймыз. Шетіне аламыз да. 1, 2, 3, 4-тісі. Қараңыздар. Мені 9-дар садық қо. Мені 9. Мені жоғары жағы. Мені бас жағы олады. Мені 2-кінші 2 өр сағанымыз. Мені 2 шеті олады. А мені мұна жақ, мені төменгі жағы өт. Мені қараңыз, нау, мені төменгі жағы. Мені жоғары үш бұрш не? Мені. Енді осы жерден біз 21 сақина жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 21. Енді қараңыздар. 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші. 6-шысына барамыз да. Тобе безнаки дамен қосамыз үштеп. Сосын, 1-ші сақинаға. 1-ші, тобе безнаки дамен қосамыз. 2-ші, жоғары қалайды. 2-ші. Және де үшіншісі. Енді, мұна жүрімізді. Бұлай мұны бетін мияқта тұрау, мұны қараңыз жүріңіз біз. Соны мұна жаққа кіргіземізді. Мұнан жасайтын боламыз қазір біз. Мұнан жасайтын боламыз. Енді, екі сақинат оқиымыз. Сегізін жасайтын боламыз. Сегізін жасайтын қо. Біріншісін жасадық, міне екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, бесіншісі, алтыншісі, жетіншісі. Және де 8-шісі. 3-8-8 екі сақинат оқиымыз. Қараңыздар. Мұна жерге. Стоп безнаки дамен қосамыз. Енді жаңағы сияқты. Жоғарға стоп безнаки дамен. 1, 2, үшеу,
Сюртю. Висю. Висюн тоқыдық. Тағы да жіптен алдырамыз. Қараңыздар, мына бұлай осылай жасадық қо. Енді мына гүлдердің барлығы осында 21 сақина жасап, осылай көбейетін болады. Барлығы осылай істелінетін болады. Сол себепті осыны үйреніп жаттап алыңыздар. Енді жаңа двойной жасаймыз. Двойной баған жасаймыз. Неналар жасайын отырық. Но біріншісі олады, но екіншісі, үшіншісі, және де төртіншісі. Қараңыз, мана мен сіздерге айттым. Мынау төменгі жағы болады. Біз қазір, несі көрсетейін. Бұлай жасаймыз міне. Мынаны, не, мынаны тоқып отыр қазір біз міне. Мынаны тоқимыз да былай қосамыз да. Мынаны 21-мен шығарып аламыз. Міне, сіздерге түсінікті болу үшін тоқиық. Енді екі сақина тоқимыз. Міне. Мынау ғой. Мынау жоғары жағымыз міне. Мынаған барамыз да. Мынаған екі сақинамыз бен мына жерге қосамыз. Мына тоғыз бізде жоғары жақ болады. Екі сақинамыз тоқыдық та. Енді мына бесеу ғой, соның үшіншісіне міне. Үшіншісіне барамыз да. Тоғыз біз накидамен қосамыз. Екі сақина тоқимыз да. Қараңыз. Двойной аламыз да. Келесіге төртеуін тоқимыз. Екі. Үш. Төрт. Енді 5 сақина тоқимыз. 3, 4, 5. Ой, кешірім өтінемін, мына жерде қателесіп кеткем. Бір жерге тоқ қойыппын. Мына жаққа тоқудың орнына мына жерге іліп кетіппін. 1, 2. Мынаған тоқуым керек. Енді бір, екі мін тоқимыз да. Мына жерге келеміз. Бұлардың барлығы қайталанып кетеді алдағы уақытта. Осы бас жағын түсініп алсаңыздар болды. Міне. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бесеуін тоқимыз да. Дәл ортасына. Тұрып біз накидамен қосамыз. Міне. Қазір 21-ін жасаймыз да. Тап мынандай қылып, мына жерге тоқимыз. Сол екіншісін полный тоқимыз да. Мыаққа келіп, мынаны бітіретін боламыз. Тап солай жалғаса береді. Бізде қазір 21-21-ден көбейе береді. Енді 21 сақина тоқимыз. Қараңыздар, бізде деген міне түрлі жақтары. Міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дегеннің барлығы. Бір-біріне гүлдерді қосып отырып тоқимыз. Мына жақтан аламыз, ана жақтан аламыз, мына жақтан аламыз, ана жақтан қосамыз. Барлық бұрыштардың барлығы тоқылып кету керек болады. Тек қазір мынау басталып жатқан төменгі жағы, мына төменгі жақ тоқылмайды. Бірінші гүлде қараңыз, мына жер тоқылмайды. Қалғандарын қараңыз, мына жақтың барлығы тоқылып, мына қосылып тоқылып кетіп жатыр. Көрдіңіз ғой? Мынадан мынаны алды, мынаған қосылып кетті деген сияқты. Енді біз тағы 21 сақина жасаймыз.
Міне, 21 сақина тоқыдым. Енді 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу тап манағы сияқтылап тоқимыз. Міне. 6-еуін тоқыдым. Жоғары қарай 3-еуін тоқимыз. 1-еу. Енді үшіншісі. Айналдырамыз мынаны. Жіпті. Енді екі сақина жасап, сегіз бағаны жасаймыз. Мына біріншісі. Мына екіншісі. Үшіншісі. Төртіншісі. Бесіншісі. Алтыншісі. Жетіншісі. Және де сегізіншісі. Тағы екі сақина тоқимыз да. Қараңыздар. Айконы қосылған жері бар мене. Ой мене. Мен жерге солай қосамыз. Енді жоғары қарай 5 сақина жасаймыз. 1-еу. 2-еу. 3-еу. 3-еу. 4-еншісі. Және де 5-еншісі. Айналдырамыз. Жібімізді. Міне. Бізде мен бұлай тоқылатыр. Көрдіңіз қой. Енді мияққа қарай қосатын болам. Енді дубайнай бағаны жасаймыз осы жерге. 1-еу. 2-еу. 3-еу. 2 сақина жасаймыз да. Қараңыз. Міне. Бізде бұлай тоқылатыр да. Міне. Мына жерге қосам. Екі сақина жасаймын да. Міне, қараңыз. Міне. Екі сақина жасаймын. Міне, мына жерге тоқимын. Енді 5 сақина тоқиым. 1, 2, 4, 5 еуін тоқиым да. Мына жерден дәл орта бойы. Дәл ортасынан. Тобик бізді әкеді мен қосам. Міне қараңыздар. Міне мына 3 еуін біз алдық. Міне басында мына 3 еуін мына төменгі жақ тоқылмайды. Енді мына дөңгелек қыламыз, мияқ қосамыз. Мына дөңгелекпен мияқты бітіретін боламыз. Енді тағы 5 сақина тоқимыз. 2, 3, 4, 5 еуін тоқимыз. Қараңыз, мынау енді бізде мияқта 3 бұрышық тоқы. Бізде қараңыз 9-9, енді мияқта 4 бұрышық шығарамыз. Мына бірінші бұрышы көрдіңіз ғой. Міне, бірінші бұрыш болады 9-дан. Міне. Міне. Енді 9-ды тоққаннан кейін кезектестіріп тоқимыз да. 1, 2, 3, 4, 5 еуін тоқимыз. 1 еу. 2 еу. 3 еу. Және 4-ншісі. Енді 5 еуін тоққаннан кейін 9-ын тоқимыз.
Не должен докинуть. Бер, ека, штур, бис, алта, жит, сикс, тулс. Бер. Ека. Икю. Шу. Чучу. Енді тоғызын тоқып болғаннан кейін. Енді бесеуін тоқимыз. Кесектестіріп тоқимыз. Үшеу, төртеу, бесеу. Енді мына жерге. Бір. Екі. Үш. Енді тоғызын тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Бір, екі, үш, төрт. Бес сақина тоқиымыз. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Біреу. Екеу. Үшеу. Және төртіншісі. Енді бес сақина тоқиымыз. Үш, төрт, бес. Мына ортасы бар ғой, міне қара. Ортасы болмаса міне. Мында жерге. Кіргіземіз да. Столбик бесін әкелімен қосамыз. Сонда қараңыздар. Міне. Мынау бізде бір тоғыз. Екінші тоғызымыз. Міне, екінші тоғызымыз қайда? Міне. Бір, екі, үш, төрт. Міне. Көрдіңіз ба? Міне. Бізде төрт тоғыз. Осылай тұрады. Төрт бұрыш қарап отырсаңыз. Не, бұрыштары не? Біреу, екеу, үшеу, төрт. Көрдіңіз бе? Бір-біріне қосылып тоқылады. Енді біз міне мына жақта тап солай бітіреміз. Екінші кілді. Бір, екі, үш, төрт, бес. Двойной. Біреу. Екеу. Төртеу. Не, тоғыз кетті. Менде бесеуін тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Біреу. Екеу. Үшеу. Менде төртіншісі. Менде тоғызын тоқимыз. Бір, екі, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Біреу. Екеу. Үш. Үшіншісі. Төртіншісі. Міне, тоғыз кетті. Енді бесеуіміз емес. Екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт. Енді тоғызын тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Бір, екі, үш, төрт, бес. Дымында. Бір. Екі. Үш. Төрт. Енді қараңыз. Мына жерге кіргіземіз. Есіншісін бір, екі, үш, төрт, бес. Үш жерге тоқимыз.
Міне, қараңыздар. Енді біз не үшіншісін тоқымыз. Үшінші жыл тоққаннан кейін төртіншісі, бесінші тапсырмай тоқыла береді. Енді біз столбик безнаки дәмен мұяқтан жүріп, міне, мынау ортасына дейін баруымыз керек. Оны біз қалай жасаймыз? Міне, шіпті, міне, осы өсіп тұр. Мұяққа бетеміз де, міне. Екіншісі, не, үшіншісі, төртіншісі, бесіншісі. Тап осылай жалғастыра береміз. Не, тоза келдік. Тоза келгенде міне. Біреу. Екеу. Не, үшеу. Төртеу. Не, бесіншісіне келеміз де, тоқтаймыз. Енді 21-ін тоқаймыз. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Қараңыздар, 21-ін тоқыңыздар да, мына дөңгелекке дейін, не, өздеріңіз тоқыңыздар. Мен қазір дайын түрде сіздерге көрсететін боламын. Тек соған дейін де өздеріңіз тоқып көріңіздер. Не, мына аяқты жасадық қой және, мына жерде де көрсеттім сіздерге. Тап солай, 21-ін тоқыңыздар, дөңгелек жасайсыздар. Не, бірінші, двойной баған жасап дайын қылып қойыңыздар. Қараңыздар. Мен міне дөңгелек тоқыдым. Төрт баған тоқыдым. Енді қараңыздар, мен былай көрсетейін, чтобы түсінікті болу үшін де. Міне, не қараңыздар. Біз не жоғары жақтан тоқып жатырмыз қой. Міне. Мынаны не қа қосам. На, сіздер өздеріңіз тоқып дайын қылып қойдыңыздар ғой, иә? Мына аяқ тоққан сияқты болып тоқыды онда. Мен қазір мен сіздерге міне орта жағындағы гүл қалай түсетінін көрсететін боламын. Не, екі міне мына аяқтан келіп жатыр. Не, төрт баған тоқыдық. Екі сақина тоқисыздар да. Міне. Мына гүлді мына жерге қосатын боламыз. Екі сақина тоқимыз да. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртіншісін тоқимыз. Сосын бес сақина тоқимыз. Қыздар, қараңыздар. Именно бар ғой, осы екі шетінде тек екі, міне, осына екі төрт бағандан жасаймыз. Болды. Ал мына қалған не бағандар мына жақтан қайтып келесіз ғой, тоқ, мына жақта тоқып болғаннан кейін, мен қайтып келген кезде ғана барып, мына жақ тоқатын болады. Бірақ тек осы екі жағында ғана тоққан кезде ғана міне осы екі бағандан тоқисыздар. Ал міне орталарына келгенде қазір төрт баған тоқып кететін болады. Қазір оны түсіндіретін боламын. Қыздар, қазір дегенсіздер, 21 сақина тоқыңыздар, осында дүңгелік тоқып дайындалып қойыңыздар. Оның барлығын көрсететін болсам, видеоның барлығы кетіп қалады, ұзақ болып кетеді. Қараңыздар, қыздар, міне, мен мынандай қылып тоқып дайындап қойдым. Бұл дүңгелек, міне, бізде үлкеюі керек қой, міне, мына жерге түседі, міне, мына жерге. Мына дүңгелек, мына жерге, мынандай қылсаң, екеуі қылып түспейді, төртеуін тоқисыздар.
мыналардың қарасы, мыналарда, не, мыналардың бары төртеуден түсетті, именно тек мына екі шағы екеуден түсетті, осындай болып. Міне қай келген полный тоқисыздар, и мынандай шеттеріне келгенде екеуден қалдырып кетесіздер. Енді қараңыздар, қазір сіздерге тоқ көрсеткенде түсінетін боласыздар. Енді міне төртеуін тоқыдық, екі сақина тоқимыз. Бір, екі. Екі. Міне. Міне, мына шетке тоқитын боламыз. Екі сақина тоқимыз да. Қараңыздар. Төртеуін тоқимыз, төрт тойнай баған тоқимыз. Бес сақина тоқимыз да міне. Ортасынан. Столбик бесін алып кетті. Бес сақина тоқимыз. Қайтадан мына дөңгелікке келеміз да. Міне, келесіне двойной баған жасаймыз. Тағы екі баған жасаймыз да. Міне, мына жаққа келеміз. Екі сақина тоқимыз. Қыздар, түсініп алсаңыздар, ешқандай қиындығы жоқ, өте оңай. Бірінші түсініп алу керек. Бұны түсіну үшін сіздер бұл орамалды, бұл узорды қайта-қайта тоқуларыңыз керек. Өздеріңіз түсінгенше тоқи беру керек, мынаны түсініп алу үшін де. Бір көргеннен барлығын үйреніп кетемін деген болмайды. Оны үйрену үшін алдымен тоқуларыңыз керек, қарауларыңыз керек. Менің айтып отырғаныма қараңыздар. Тек қана видеоны, мысалы, дауысын азайтып тастап, менің тоқығаныма қарай тоқымауларыңыз керек. Барлық нәрсені істеген кезде бірінші түсіну керек қой. Содан кейін барып істей аласыздар да. Сіздер түсініңіздер. Көрдіңіздер ғой мен айтқаным. Именно міне осы жаққа келгенде төртеуін тоқисыздар да, уже мына жаққа кетіп қаласыздар. Мына үшінші гүлге кетіп қаласыздар. Міне уже төртеуінен кейін ар жаққа кетіп қалып үлкейтіп бастайсыздар. Мына жерде біз екеуін тоқыдық та ортаға кетіп қалып үлкейтіп жатырмық қой. Мен айтқым келіп отырғаны осы сіздерге. Именно осы шетте осы екеуден кейін тек екеуін ғана тоқисыздар да, мына жаққа келесіз. Бұл жерде уже екі гүлдің ортасына келген кезде не төрт бағаннан болу керек. Енді бес сақина тоқимыз. Үш, төрт, бес. Міне, мына тоғыз сақина бар ғой бізде. Соның серединасына, төрт-төрт, ортасындағы бесінші сақинаға столбик бесін әкедімен қосамыз да, 21 сақина жасаймыз. 21 сақина тоқисыздар жаңағындай қылып, бірінші бағанмен дайындап қойыңыздар. Міне қыздар, қараңыздар, мен дайындап қойдым. Міне үшінші гүліміз жасап, үлкейтіп жатыр орамалымызды. Енді міне екеуін тоқимыз да, міне мына жерге қосамыз. Ой, кешірім өтінем. Екі баған жасаймыз да, қараңыздар. Солай қосамыз да, двойной баған жасаймыз да, келесіне бір, екі, ой, екі, үш, төртіншісі, бір, екі, үш, төрт, бес сақина тоқимыз.
жерге тоғыз сақинаның үстіне барамыз да, сол екбезін әкелермен қосамыз. 1, 2, 3, 5. Қараңыздар, енді мына күлімізді бітіреміз. Тоғыз сақина. Төрт баған деген ол. Тоғыз сақинадан кейінгісі бұл бізде бес сақина. Үш, төрт, бес. Тоғыз сақина. Алты, жеті, сегіз, тоғыз. Келесіне қосамыз. Енді осы жерін тоқыласаңыздар, қаланың барлығы тағы осылай тоқыла береді. Енді бес сақина. Тоғыз сақина. Тоғыз. Егер сіздерге менің тоқылатқандарым тез болатса, YouTube-та скорость деген жер бар. Сол жерде скорость-ті өздеріңіздің қалауынша қойып алсаңыздар болады. Міне, 5 сақинадан кейін двойной баған жасап жатырмын. Енді 5 сақинады қоямыз. Енді міне, қараңыздар, мына жерге келеміз да. Столбик бізді келеміз. Столбик бізді келеміз қосамыз. Бес сақина тоқимыз да. Бес. Міне. Осылай. Міне. Енді міне, тоғыздан кейін бесеуін тоқисыздар. Осылай. Міне. Тап мынаны қалай мен бітірдім. Сіздер де осыны және мынаны тап солай бітіресіздер. Қыздар, міне, сіздермен бірге орамалымыздың бастамасын тоқыдық. Қалғандарының барлығын тап осылай тоқи бересіздер. Қазір міне мына жерде, мына тоғызға қарай толбик безінәкеде барасыздар да, 21-ін тоқисыздар, осындай дөңгелек тоқисыздар, жаңа екеуін ғана қалдырасыздар да. Міне мына жерде төртеуін тоқисыздар, төрт бағанды, міне мынаны төрт бағанды тоқисыздар. Мына жерде де сөйтесіздер да, мына жерде барлығы дөңгелек қылып, міне осындай қылып бітіресіздер. Үшеуі шықты ма, төртеуі шығады, одан кейін бесеуі шығады. Тап солай жалғастыра бересіздер. Міне мына орамал сияқты. Қараңыздар, міне сіздің көстен үстіне қойып, міне міне енді қараңыздар, енді мына жаққа дейін барасыздар да, мынаны тоқисыздар. Мына жерге келгенде көрдіңіз бе, төртеуі ғана түседі. Төменге мына ортасына төртеуі түседі да. Мына жерге келген кезде былай мынаның бәрін бітіретін боласыздар. Сізге менің зорым түсінікті деп ойлаймын.
Ал қыздар, сізге менің видео мұнады деген ойдамын. Егер видео мұнаған болса, лайк басып, комментария жазуын ұмытпаңыздар. Рахмет!